Міне, мұна бала ұста болады екен. Ал мендегі дихан болады екен. Мұнау ше? Кәне? Көрейік. Бұл сарбаз болады екен. Аға, андағы жұлдыздарды неге жерге тастамаймыз? А? Әй, ол мың жылда бір келетін адамдар ғой. А? Сонда олар кімдер? Білмейм. Оны тек жоғары жақтағылар біледі. Ең болмаса, қол мен ұстап көрейінші? Жарайды. Тек байқа. Жарайдағы періште. Уаа! Мұның жарығы да күштірек. Салмаға ой, салмағы да ауыр екен. Ой, сүріп алма. Ай, енді десей. Қап әттеген ай, айттым ғой байқа деп. Бұтақаным сол. Алла бізге ол берді. Өзі маған ұқсайтын секілді. Көзі маған ұқсайды ғой. Жарайды, қалған жері маған ұқсайды. Ой, балам, байқасаңшы. Ассалауму ғалейкум, ұстаз. Уағалейкум, ассалам. Бүгін аспанда жарқырап жаңа жұлдыз туды. Демек, дүниеге ерекше сәби келді. Рас па? Олай болса атын сіз қойыңыз. Оқсыз Фараб, Яссы қалаларындағы басты ұстаз өзіңіз ғой. Менен де ұлы ұстаз болады бұл. Ендеше баланың аты Әбу Насыр болсын. Әбу Насыр! Әбу Насыр! Әбу Насыр! Бүгін біз математика негіздерін өтеміз. Қане, мұқият қараңдар. Әміне, енді осы таяқшаларды қосыңдарш, қанша болады екен? Сен білесің бе? Жарайсың, қара бала. Өте дұрыс. Енді тағы бір мысал. Міне, енді кім шығады? Мен шығам ұстаз. Бұлай? Міне? Әбу Насыр, сен бұл сандарды қайдан білесің? Біз әлі өткен жоқпыз ғой. Әл-Хорезмидің «Әлжебр уә мұқабәлла» кітабын оқып таныстым. Есепті теңдемен шығаруды да содан үйрендім ұстаз. Керемет, жарайсың Әбу Насыр. Ал балалар, сендер енді математиканың бір саласы Әлжебраны оқисыңдар. Айналамыздың барлығы көзге көрінбейтін бөлшектерден тұрады. Бірақ біз сол заттарды бір-біріне қосу арқылы өзге бір заттардың шығуына ықпал ете аламыз. Әлхимия сабағы соны зерттейді. Қане, Әбу Насыр, сен мына сұйықтарды қалай пайдаланар едің? Қышқылға біз аздап, мұндағы сіркесі оң қосамыз. Сосын, екі мысқал мұна сұйықтан қоссақ. Одан соң, мұнау зығыр майын тамызамыз. Және үстіне күкірттен себейік. Соңында мұна қышын тағын қоссақ. Міне, біздің оқсыздың күмбездерін әсемдейтін бояу шығаруға болады. Бұл бояулар 100 жылға дейін өңін бермейді ұстаз. Жақсы, Әбу Насыр. Айтқандарымды ұғып алыпсың. Ұстаз, ал мынаны тамыз көрсе не болады? Енді оны зерттеп көру керек. Қазір көреміз. Әлхимия сабағында абай болған дұрыс. Ойбай, құдасыңды болайын деп жатыр. Ойбай. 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 Ойбай.
Енді қайттық. Құдай ай, бұл не істақ? Мына жауын тоқтамай қойды ғой. Мұлай жауа берсе топан су қаптайтын шығар. Ай, бала! Ай, бала, бері тұр! Әр жауын жауған сайын осылай бола берсе неміз қалады? Әміршім, бұл енді Алланың жазғаны ғой. Қашып кет алмаймыз. Жарайды. Зардап шеккендерге қазынадан көмек беріңдер. Жарайды, жарайды. Өте дұрыс болды. Осылай, осылай. Қош келдіңіз, мырза. Әмірші, тасқыннан зардап шеккендерге қазынадан ақша бөлді. Міне, 10 теңге. Мына жерге қол қой. Мен хат танымайтын едім. Беріңіз, мен қояйын, әке. Кешіріңіз, өзір. Мұнда 23 теңге деп жазылған. Ай, бала, сен не деп тұрсың? Қазынаның ақшасы шашылып жатқан жоқ. Оның өз орны бар. Балам, қоя қой. Әмірге қарсы келуге болмайды. Әкеңді тыңдап қолыңды қой. Әкел бері. Бұл дәлел. Әке? Сабырлы болай, құлым. Қаржы халыққа жетті ме? Әміршім, түгел тараттық. Оқсыз шақарымызда тағы қандай мәселе бар? Бәрі жақсы, әміршім. Әміршім, шәкіртәбу Насыр қабылдауыңызды өтінеді. Әміршінің баламен сөйлесетін уақыты жоқ. Әбу Насыр, әлгі ел айтып жүрген ерекше бала ма? Иә, сол бала. Кірсен. А? Кел, балақай. Әміршім, мен таптым. Суды төгіңіздер. Бәрекелді, су кетті.
Жарайсың, Абу Насыр. Енді оқсыз шаһарының су жүйесі бар. Бұл үлкен жаңалық. Менің тағы бір ойым бар. Тыңдап тұрмын, әміршім. Анда қарашы. Біздің қаламыздың айналасы биік. Су шықпайды. Осы жерді абаттандырып, көгерталамыз ба? Мен ойланып көрейін. Жақсы. Тәңір өзі қолдасын. Осаманда бізімін су төбеге ағыпты дегенді көрсем көзім шықсын. Әбу Насыр, ағыз құлама, атанамың алғыс. Әйтеуір бәрі дұрыс сияқты. Әйтпесе жоғары жақтан таяқ жей керек. Yeah, yeah. Уайымдайтын ештеңе жоқ. Бірақ енді байқа. Анда жолаушы болма. Түсіндім аға. Енді қайталанбайды. Әбу Насыр. Сен оқсыз, фарап, яссы ғана емес. Бүкіл даламыздың мақтанышына айналдың. Аналығыңды дәлелдедің. Сен енді менің уәзірім боласың. А? Маған әлі ерте болар. Ешқандай. Ертеңнен бастап жұмысқа кіріс. Әбу Насыр, мен сенің түбіңе жетемін. Әбу Насыр, сарайдағы өмірің қалай? Қарның аш емес болар. Жоқ әке, мұнда бәрі жақсы. Тек, мен бұрын әмірлердің өмірі жеңіл деп ойлап едім. Бірақ, олай емес екен. Мұнда да жұмыс көп екен. Иә, әркімнің өз көтерер жүгі бар. Алып алам, мен Сайрам қаласына жасаған заттарымды сатуға бара жатырмын. Бірер күн үйде болмайтынымды айтайын деп келдім. Келді. Жолымыз болсын. Рахмет, ұлым. Әміршім, біз керуен сарайдың аумағын тиімді пайдалану үшін екі қабатты қора соғуымыз қажет. Сонда керуендердің саны көбейіп, қазынаға екі есе көп ақша түседі. Сызбалары міне. Өте жақсы. Солай жасаймыз. Әміршім, қамбадан асты құрланыпты. Бұл оқсыз шаһарында бұрын соңды болмаған нәрсе. Тез қылмыскерді тауып, жазаға тарту керек. Жарайды, әміршім, бұл іспен өзім айналсам. Міне, мұнда дәндер төгіліпті. Осы ізбен жүрейік. А? Міне тағы? Міне, мұна үй.
Уәзір, кешіріңіз, бұл менің үйім. Онда не үшін келдік? Оны қазір тексереміз. Түгелтін тапшыңдар. Мұнда не бар екен? Бұл қалай, сарай бос болатын. Түсінбей тұрмын. Түсінбейтін несі бар? Тұтқындаңдар. Олым, тұныштық ба? Әке, мұна қаптар қайдан келді? Балам, өзімде түсінбей тұрмын. Көрдіңіз ғой, әкем де білмейді, біз кінәлі емес біз. Бұл дәлел, сондықтан бұл тармаңдар. Тұтқында алып жүріңдер. Тоқтандар, я, астық торлаған мен. Мен әкетіндер, баламның қатысы жоқ. Қалайша, сен сайрамға кетпедің ғой. Балам, өзінде біліп тұрсын. Енді біздің кінәлеміз екенімізді дәлелді. Әке, ойымдамаңыз, бәрі анықталады. Бәрі бір құтылмайсың. Алмас сабағынан алыс түспейді. Әкесі ұры болса, баласы қайда барады? Байқаңыз, әміршім. Оның да дұрыс шығар. Жарайды, қазылар шешім шығарсын. Анық қанығына жетсін. Әбу Нәсірден барлығын күтуге болады. Оның өзім қадағылайын. Әйтпесе қамбадан әлі де біраз нәрсе жоғалуы мүмкін. Қадағала. Қайдан әзі жоқты әзі. Өзір, жағдай не болып жатыр? Қамбадан тағы астық жоғалды. Міне, мұна тәндердіңіз тегін емес. Демек ұры сарай ішінде деген сөз. Әміршім, әміршім, мәне, тағы біреу, мәне. Мәне, бұл Әбу Нәсірдің бөлмесі. А, келіңіз. Әбу Нәсір, мен саған сенген едім. Енді халықтың қазынасын тонағаның үшін жазаңдаласың. Әміршім. Датым бар, айтайын. Айт. Қамбаға тек уәзірлер мен күзетшілер ғана кіре алады. Мен түнде қамбадағы қаптардың сыртын бояп шықтым. Енді оны алған адамның қолы қараға боялу керек. Ол бояу оңайлықпен кетпейді. Ендігі сұрағым, бас уәзір неге қолын таңып алған екен?
Мен жай қолымды... Сенің жұмысың болмасын. Егер ұрыны табу керек болса, бәріміз қолдарымызды көрсетуіміз қажет. Қане, көрсет қолыңды. Мынау не? Бұл, мен қайдан жыққанын білмедім. Мен осылай ғана ұрыны ұстауға болатынын түсінген едім, әміршім. Тұтқындаңдар. Әміршім, бұл түсінбестік болды. Әміршім, кешіре көр, әміршім. Арамыздағы жауды таптық. Енді елдің игілігі үшін аянбай қызмет етуіміз керек. Мен дайынмын, әміршім. Әй, кіші періште. Иә? Yeah? Мұнда кел. Тыңдап тұрмын, аға періште. Анда қарашы. Әйтеуір қателессек те, жерге дұрыс жұлдызды түсіріп біз, соған шүкір. Иә, yeah, yeah. Мен де қобалжып жүредім. Жоғары жақ қайтамыз ба? Мүмкін ол жақ бізге алғыс айтар. Қоя тұрайық. Бала өскенде қандай болады? Соны көрейік, сосын айтарымыз. Онда жарайды. Қазір жақсылап ұйықтап демалайық. Ертең ана себеттегі жұлдыздарды тастауымыз қажет. Жарайды, аға періште. Ассалаумағалейкім. Уағалейкім ассалам. Жұмыстарыңызға береке берсін. Әбу Насыр аман бол. Рахмет аға. Дана бала қалғалай. Амансыз бата. Сәлем, Әбу Насыр. Сәлем, Әбу Насыр. Сәлем. Ақылды бала, қалай? Рахмет, жақсы. Ертеде Оқсыз қаласында осындай оқиға болған екен. Әбу Насыр үлкейген соң Әл-Фараби атанып, бүкіл әлем мойындаған ғұлама болды. Ол білімнің арқасында Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанды. Сен де балақай, Әл-Фараби секілді білімге құштар бол. Білім болашағыңның кепілі.